маған жаман күлкіл болатын күрес. Мен бір жағынан актер болғым келеді. Мен негізі андай палуандардың киімдерін тасып жүрген. Басқа интервьюлерде айтқан жоқпын да, бірақ енді сізге айту керек. Ақша бар дейді, то жоқ дейді. Барамыз, бармаймыз. Ешқашан сынбаңыздар. Әр істің хайыры бар деген сияқты. Сәлем достар, менің атым Динара Ақылжанова. Бүгін ерекше эфир. Біз солтүстік Қазақстан облысындамыз. Кішкене көл деген ауылға келдік. Арнайы өткені біздің сұхбатымыз Ризабек Айтмұханмен. Ризабек, саламатсыз ба? Көп рахмет туған жеріңізге бізді шақырып, осындай сұхбат берем деген ниетіңізге алғыс білдіремін. Ризабек біздің еркін күресті тарихты жасаған спортшымыз, әлем чемпионы. Құттықтаймыз біріншіден. Бірінші сұрақ, арманыңыз орындалды ма? Немесе әкеңіздің арманыңыз орындалды ма? Барлықтарыңызға ассалаумалейкум. Осындай эфирге шақырған үшін үлкен рахмет ең алдымен. Біз ауылға да жеттік, Аллаға шүкір. Я, осы менің арманым, бір мақсатым, бір арманым жетті деп айтсақ болады. Бір жағынан менің әкемнің арманы менен үлкен болатын. Өйткені балам әлем чемпионатын ұтайықшы, балам деп маған күніге айтқан сайын, мен осы жеңісімді ұтқан кезде менің әкем маған қарағанда қатты қуанатын. Сол үшін ең алдымен осы менің арманым, әкемнің арманы орындалды деп есептеймін өзім. Сосын менің арманым орындалды деп. Бірақ бұл менің жалғыз арманым ғана емес, менің тағы да бір басқа армандарым бар. Сол армандардың біреуі орындалды, Аллаға шүкір бүгін. Енді олимпиадаға барам деген ол әр спортшының несі ғой, мақсаты ғой, әр спортшының арманы. Бірақ та сұрайын деп едім, сіз өзіңіз еркін күреске келгенде 10 жаста болдыңыз. Әкеңіз алып келді. Негізі сіз спорт деген спортқа жақын болғансыз ба кішкентай кезіңізден? Или жоқ, мен басқа бір маманды таңдаймын, басқа бір актер боламын немесе суретші боламын, енді сондай балалар әртүрлі армандар бар ғой кішкентай кезіңізде. Вот сіз 10 жаста болғанда бірінші рет сол күреске келгенде осындай залға келдіңіз ғой, иә? Қандай ойда болдыңыз енді кішкентай кезіңізде? Елестеңізші. Есіңізге алыңызшы. Мен осы күреске негізі менің әкем айтып тұратын, балам күресесің ба, күресесің ба деп сұрайды менен. Мен енді ол кезде жасым кішкентай, бір 8-ден 9-дан жоқ, папамен күресейін деп өзім сол далада балалармен бір андай футболға, бір андай суретші болуға деген бір қызығатын өзім. Осындай бір ойындарға, бір енді кішкентаймыз ғой, баламыз, әлсіз біз. Андай мен өзім бойым ұзын болған, мен андай арық болдым. Сондай нәрселерге қызығатынбыз. Бір күні біз дене шынықтыру сабағында тұрсақ, 2014 жылы 42 айында бізге еркін күрестің өзіміздің бапкерлері келеді. Айтады, балалар кімнің құштарлығы бар күреске келетін, маған жазылыңыздар. Бүгін сағат 4-те тренировка дейді. Мен сол үйге бардым. Әкеге айттым, папа осылай осылай бапкерлер айтып атыр, барасың ба жоқ па деп. Сол кезде папа айтатын, сен менен сұрап атсың ба, мен сені как раз бүгін апарайын дедім ғой деп маған андай бір условие қойды ғой. Шарт. Иә, бір шарт қойды маған. Сол кезде біз бардық еркін күреске. Сол маған жаман күлкіл болатын күрес. Неге? Білмеймін, бір андай бір өзгеше бір бір жаттығуларын жасаған кезде бір ыңғайсыз ба? Ыңғайсыз, бір күлкім келе береді, андай бір серьезный не воспринимал дейді ғой, сондай болды. Сөйтіп келесі күн ұйқыдан тұрсам, денем деген өмірімдегі ең бірінші рет қандай бір қатты ауырып жатыр ғой, төсектен тұрғым келмейді. Содан кейін мен вот папа, мен күреске бармай ақ қояйыншы, мен түсіндім күрес қиын екенін, мен қолымнан шықпайды деп айта бастадым. Менің папам ол кезде мүлдем өзгеріп кетті. Жоқ, сен бір күн бардың күреске, сен енді өмір бақи күресесің деп маған шарт қойған. Қабағы түсіп ұрысқан шығар. Иә, ұрысты. Болды, немене қыздар сияқты жылай бересің, жүр күреске деп. Сөйтіп барып барып бір кездері әдістерді үйретіп бізге, сол әдістер бізде шыққан кезде маған бір қатты ұнай бастады маған. Сосын күрестерін көріп, әртүрлі бір
өзіміздің ағаларымыз болған, ол кезде тренер жасататын, олар әртүрлі бір әдістер жасап, бір андай бір гимнастикадан келген бір тәсілдер жасап, сальто деген сияқты маған бір жаман андай ұнап кетті де өзіме. Сөйтіп мен күреске бір уже бір махаббатпен қарайтын болған сол кезден бастап. Қалай енді түсінікті басталды, е, жолыңыз спортта. Содан кейін бірінші жарысты есіңізге алыңызшы. Қашан ол Қазақстан чемпионаты болған шығар? Сол жерде чемпион болғанда қандай сезімде болдыңыз? Қандай қарсылас болды? Мотивация кім берді? Қалай тренировка ол сол моментті айтып беріңізші. Сол жағдайды. Я, осы сіз айтыңыз Қазақстан чемпионаты деп. Бірақ ең алғашқы жарысты айтатын болсақ, бұл өзіміздің ауданымызда бір Құлыкөл деген ауылда болған. Біз ол кезде сол 30 бала болып барғанбыз. Жасыңыз нешеде ол кезде? Ол кезде жасым сол 10-да. Жасым 10-да. Бір күреске бір ай ма, бір 2-3 апта болды қатысқаныма. Күреске барған кезде жамбас деген әдіс бар бізде. Өздеріңізде білесіздер. Бір сол менің папам өзім секретарь болатын жарыста. И папам тұрады да мені мықты біреумен қояды. Дайындыққа мықты біреумен қояды да. Мен шығам да жамбас әдісіне түсем ғой. Лақтыра салды. Бір лақтыра салды да мені. Сөйтіп мені енді жауырын жерге тигеннен кейін туше берді, таза жеңіс. Өзім сүмейлам қалай отырып қалдым. Мен еще папамен спорласып, жоқ папа мен отылған жоқпын. Туше болған жоқ. Барып қайтан сұрайықшы деген сияқты. Жоқ, олай болмайды. Олай болмайды, сен болып отылдың деп қатты бір жылағам. Сосын осы 4 жыл еңбек етіп уақыт өтті. Қазақстан чемпионаттарында да күрестік, 2 рет ұтыл қағам. Сол 2019 жылы алғаш рет өзім сол өмірімде Қазақстан чемпионы атанамын ғой сәуір айында. Жас өспірімдер арасында, кіші жас өрдім. Сол кезде жартылай финалда бір мықты палуанмен шығамын да, 2 секунд қалған кезде өзіңіз андай әдіс жасадым ғой мен осы әлем чемпионатына ақтық белдесуінде соңына қарай. Бір жамбас сияқты лақтырдым ғой, дәл сондай бір әдіспен жеңісті жұлып кетемін ғой мен сол кезде, 2 секунд қалған кезде. Қатты шаршадым ол кезде. Соны ұтқанымен ақтық белдесуде өзім жан досыммен шығамын қазіргі. Муслим деген, Жақсылық Муслим. Оған соған дейін үш рет ұтылғанмын. Бәрінде айқын басылықпен. Сол кезде онымен шығамда, соңына қарай 2 секунд қалған кезде де жеңісті жұлып кетемін ғой. Вот сол жарыстан бастап мен күресті бір ерекше бір басқа көзбен қарайтын болдым. Сенің спорт енді нелерің, жолың белгілі қазір, иә, бәрі қарайды енді ол әлем чемпионы, сол атағына қалай жетті деп бәрі білет негізі. Сіз именно спортқа қалай жүрдіңіз, не істедіңіз, қалай ұттыңыз, қалай ұтылдыңыз да, қандай орын алдыңыз, бәрі оны біледі. Бірақ та менің сұрағым енді қызықты ғой, қандай адамсыз, мысалы, сіз үшін өмірде ең маңызды нәрсе не? Ол түсінікті спорт, иә, басқа да нәрселер қызықтыра ма сізді? Мысалы, ценности, ең бағалайтын нәрсе өмірде қандай сіз үшін? Осы күрестен бөлек маған өзіме андай личность бір көргім келді. Мен андай камераға сөйлеуге осындай негізі жақсы ұнатамын. Бұл өйткені қазір заман сондай ғой, өзіңді көрсету керек та. Мен бір жағынан актер болғым келеді, қатты актер болғым келеді. Маған бір екі ұсыныстар келген осы әлем чемпионы болмай тұрып. Мен бір екі сабағына барғам. Маған ұнады. Анда енді өздеріңізді қазір кино көретін адамдар көп. Сондай адамдар бір камерада күшті көрінеді, бір әдемі көрінеді, бір андай өзіне сенімді деген сияқты. Сондай бір қасиеттері бар да сол кісілердің. Соларға қарап маған ұнайды өзіме киноға түсуге. Кинодан бөлек андай бір медийный, бәрі танитын бір адам болғым келеді. Соған қазір жұмыс істеп жатырмыз, аллаға шүкір. Осындай бір
bir болашақта бір киноға түсуге осындай бір мүмкіндік берсе. Жақсы, түсіндім. Біз сізді естідіміз. Ал енді сіздің жеңістеріне туған туыстарыңыз, жанұяңыз қандай үлес қосты? Осы менің отбасым. Осы 90% бір өзім отбасының бір әсері деген шығар. Өйткені менің отбасым осы менің тандайтын спортыма, інім екеуміз спортымызға тандайтын түгелімен қарайды да бұлар. Басқа спорт қарамайды, тек қана күрес. Менің анам менің қарсыластарымды біледі, менің атам менің қарсыластарым біледі деген сияқты. Менен көп біледі да бұл кісілер қазір. Сол одан бөлек туысқандарында уже өз балаларын маған қарап күреске беріп, өзін сол бір енді сол спорт мысалы ұнайтты мен отбасыма. Содан бұған маған бір андай жылы сөздер айтып, біз келген кезде бір давай бауырларым чемпион боласыңдар әлі, бүкіл біздің отбасы сендерге сеніп атыр деп, әр жарыстан келген сайын бізге осындай жылы сөздер айтып, ішіміздегі құштарлығымды ашатын бұл кісілер. Атам болсын, апам болсын, әжем болсын, ағам болсын, көкем болсын. Солардың бәрі бір сондай бір жылы сөздер айтып, бізді бір бақтарымызды аштыртатын біздің. Ал сынайтын, ұрсатын адамдар бар ма? Солармен қалай сіз қарым-қатынасыңыз? Жақын адамдар, енді олар айтады, "Былай істе, былай істе" деп, сондай адамдарға қалай көңіл қара, көзіңіз қалай қарайсыз? Мысалы, қазір кілемге әр спортшынан келе бермейді жылға. Біз шыққаннан кейін біз ұтам деген ниетпен шығамыз біз. Бірақ енді алаң қалауы, мысалы, ұтыл қалсаңда адамдар айтады, мына былай істеу керек еді, былай істеу керек еді. Шынымен де бір андай хейтинг бар бір жағынан. Ондай кісілерге айтатын, енді біз бәрін түсінеміз, осылай істеу керек, дұрыс шығар болатын еді, бірақ бұл енді сол сәтті қайттан аламайсың ғой. Сондықтан біз, мен өзім лично ұтылқасам, мен осы спортта жүрген бір тәжірибелі өзім әкем, бапкерлім, командастарым, сол біздің құрама команданың мүшелерінен сондай бір ақыл кеңестер сұрайтын. Мына ағай, мына жақта қалай істесем болады, мына жақта қалай, мына жақтағы қатемді түзірпен іш деген сияқты бір кеңестер сұраймын. Бірақ ондай интернеттен бір комментарийдан оқып алып, былай істеу керек еді деген, мен негізі оған көзім жабамын мен. Өйткені бұл кісілер біздің орнымызда болған жоқ та бұлар. Бұлар түсінбейді. Олар біздің орнымызда шыққан, мен де айта аламын мысалы. Сол үшін мысалы біздің спортшылар енді қиынғы спорт деген негізі. Спортпен өте қиын. Ол қарсыласымен ғана емес, көп нәрселермен күресесің да бұл жақта. Хейт та бар. Отылсан жақтыртпайтын адамдар да бар. Ал әділетсіздік бар ма, әділетсіздік? Спортта бәрі болады ғой. Иә, әділетсіздік деген бұл қазір көп енді. Енді күресте, еркін күресте. Мысалы, сіз қандай жағдайда болдыңыз? Мысалы, қандай жаттығу жасағанда, дайындалғанда, мысалы, УТС-қа барғанда, сборларға өз ақшамен айтып отырсыз, енді әкеңіз айтып отыр, енді қолдау кішкене болу керек қой. Сборныйда болсаңыз да, все равно өз ниетіңізбен кішкене алға жүрем, қадам басам деген, мүмкін мемлекет жағынан, мемлекет тарапынан тағы да бір қолдау керек деп, сол жағын айтып беріңізші. Енді қиын деп өзіңіз айттыңыз, иә? Қиын спорт, бірақ та қандай қиыншылықтармен сіз өзіңіз көрдіңіз сол қиыншылықтарды? И қалай оны жеңдіңіз? Мен өзім Аллаға шүкір ондай бір қатты әділетсіздікке болған жоқпын, сондай бір. А, жарайды, онда болған жоқпын да айтпай қойыңыз. Сонда бәрі жақсы, керемет. Онда шүкір. Бірақ енді басқа бір спортшыларды көреміз, еркін күрестің. Солар бір енді олар жанын ашып кетеді оларды қарап. Қолында тұрған жеңісінде бір төрешілерді басқа балаға беру мүмкін.
bir tağı bir politika жағынан, мысалы қазір спортта бізде политика көп кездесе береді. Ризабек 2019 жылда әлем чемпионаты болды, лицензиялық жарыс. Сол кезде сіз бос кілемдерді жуып, киімдерді, спортшылардың киімдерін тасып волонтер болып істедіңіз жұмыс, е? 15 жаста болдыңыз. Сол оқиғаны айтып беріңізші. Бүкіл Инстаграмда бәр жерде соны енді қазір қызық қой. Кілем жуып 4-5 жылдан кейін әлем чемпион болдыңыз. Өзіңіз қалай сол жерде жүрдіңіз? Не істеп жүрдіңіз? Жұмыс істедіңіз бе? Әлде жай қарап жүрдіңіз бе? Қалай? Осы шынымен де бізде 2019 жылы әлем чемпионаты өткен лицензиялық жарыс. Мен сол кезде Астанада орналасқан Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы спорт интернатта оқығам. Сол кезде бізді волонтер болып жұмысқа алды. Біз бір жағынан еркін күрес спортшылар болғаннан кейін бізге қызық қой. Мен сол кезде келістім, иә, мен жұмыс істеймін деп. Мен негізі палуандардың киімдерін тасып жүрген. Бір оқиға осы бос кілемді жуғаннан басқа бір оқиға бар да. Мен өзі біздің қазақ палуандардың киімдерін тасып жүрген. Және басқа палуандардың. Нұрғали деген. Нұрғайып ол деген спортшы бар бізде, қазақ. Ол кезде бұл бірінші номер еркін күрестен Қазақстан құрама командасында. Мен 15 жасар баламын. Бірақ осы жыл біз бос кілемде шықтық екеуміз жарыста. Мен бұны ұтып алдым. Бұл да маған бір жағынан мотивация болды. Енді ол кезде біз 15-теміз ғой, мен мүлдем ойлаған жоқпын. Мен кімнің киімдерін тасып жүрген кезде сол палуандар менің қарсыластарым болады деп. Мен бұларды ұтам деп ойлаған жоқпын мүлдем. А не туралы ойлап жүрдіңіз? Енді бұл кезде 15 жас бізге деген, біз жастарға да өткен жоқпыз. Ересектер деген бізге бір, білесіз ғой, өзіміздің құдай секілді, жердегі құдай секілді ма? Солай қарадыңыз ба? Иә, солай қарадым мен шынымен де. Өте бір андай үлкен немен қарайтынбыз біз. Үштікке кірудің өзі қалай, барудың өзі қалай екен деп. Ал сол бос кілемді жуатын момент айт кетсек, менім досым негізі шығу керек еді да бұл белдесуге. Мен өзім сол ақтық белдесуді, өзіміздің қазақ палуаны мен ресейлік палуанның белдесуін өзім өз көзіммен көргім келді. Мен сол үшін досым айттым, досым сен барып үстіге қарайсаңшы, мен шыға салайын, сен орнына шыға саламын деп. Бір кезде іштім бәрі. Мәке шақырмаса екен ұят болады, қанша адам көріп жатыр, андай жуға шақырмаса екен деген бір ой болды шынымен негізі. Уайымдап тұрдыңыз, е? Уайымдап тұрдым. Бір кезде басталды белдесу, бәрі дұрыс, қызықпен қарап жатырмын да. Бір кезде қазақтың палуаны, ресейдің палуаны бір қабағы жарылады. Қан. Қан, кілемде қан. Судья былай көрсетті, кімді шақырады, кілем сүртеді. Кілем сүртетін мен, ойбай, кеттік ал. Ұятқа қалдым ғой деп. Иә, шықтым, кепка да жоқ, бетті жаба салатын. Шықтым да тезде сүрттім де қашып кеттім. Сосын осы 4 жыл өтті, мен сол жеңіске жеттім, шүкір. Мен есіме де түспейді ғой бұл. А сіздің қаныңыз бос кілемге төгілді ма? Менің қаным? Иә. Болды ма ондай? Жастар арасында әлем чемпионаты төгілді, жартылай финалда. Сондай есімде сол ғана момент, қалған есімде жоқ. Менде сол негізі белдесуге шыққан кезде менің қалай денім сау болды, солай шығамын мен. Белдесуден кейін ондай бір қатты бір Аллаға шүкір жарақатты жоқ, бір андай бір қабақ жарылу деген жоқ та менде. А құлақ. Енді күрешшілердің ең басты сол ерекшілігі, қарайтын сразу құлақ сынса еркін күресті. Сол да бар, енді кішкентай кезімізде де құлақ сынған бір спортшыларды көрсек, мынау мықты екен, қалай күресеміз деп бір ойлар болды. Мен сол бір осы құлақтарым мен осы жылы сынғанда, менің өзім андай бір әкеге айтады, мен папам менің құлақтарым сынбайды, мен андай бір мен техника жағынан жақсымын, менде сынбайды, сондай айтады да. Кім техника жағынан мықты, солардың құлақтары сынбайды деген.
папа жок сеники по-любому 100% сынат сеники дегенде мен жок папа койыңыз бир кезде тренировкадан кийин чыксам кулагым ис кеткен бир ис кеткен убакыт өткөндөн кийин аурат сүйтөт бир кезде болот кулагым сынды ё-моё энди кулагым сынык энди таза борец болдук деп айтат да палуан деп ээ сүйтүп 2-3 аптадан кийин экинчи кулагым сынады го жарыста уже айнага карасам эки кулагым да сынган убакыты бир айга да жетпейт мен өмүр бакый ойлогом менин кулагым сынбайт чыгар бирок бир какой то бир 4 аптада сынып кетти да эки кулагым энди эмне иштейсиз операция анау мынау неше түрлү азыр бар го нерселер энди энди бул башка азыр маңызды башка максат э ээ энди бул кулакта карамайбыз да бирок сурайт кийде калайсыңдар солай менин эки кулагым бир мен ойлогом бир сынбайт чыгар өмүр бою жок бирок бир аптада ой бир айда эки кулагым да кетип калды сиз айтып кеттиңиз мен кажымуканов айтпасыз мен спорт мектебинде окудум ал сиздин историяңызда алматы қаласында да спорт мектебинде окудуңуз неге сиз мисалы аудан башка сиз алматыга кетип калдыңыз кандай себептен сону айтып бериңизчи сол 2010 жылы мен сизге айтып кеттим осы акча жагынан каражат жагынан бир жарышка мен өз калтамдан бардым бул официальный мировой азия чемпионаты го бүкүл 9 менин досум палуаным мемлекеттин атынан баратыр да акчалай каражат жагынан булар уайымдамайт да ал мен билмейм мен барамын ба бармаймын ба бармайм ба менин макем поездде сурайтын биз сол азия чемпионатына бармай туруп балам акча жок астанада барамыз ба жок па дейт мен энди ичимде обидно болду да мага калай даже менин класстасым бар сабас багдат деген сол кезде класстасым болгон бул балага акча табылды сол жарышка бирок маган жок да калай менин эмне бир жерим кем ба или бир эмне үчүн маган сондай бир сынак түшүп тур да сол кезде мен айттым папа жок казыркы досум муслим барсын дедим менин муслим досум барсын мен папа күрөшпөйм мен менин андай желанием да жок маган салмак кылуу керек бир жагынан сол каражат бар сонун баарын ойлойсуң да еще күрөшүү керек деген сыяктуу сүйтип папам жок андай энди көрөмүз балам барып алайык энди баратырк го көрөйүк деди жарайт жарайт папа и бир кезде айтат маган балам акча бөлдү дейт мен бирок кубанып бир андай дайындыгымызды өтүп жолго чыгайын деп аткан кезде балам бул акча өзүбүздүн калтамыздан деди мен айттым папа эмне үчүн алдайсыз сиз эртерээк айткан кезде башка бала баратын эди го эмне үчүн өз акчабызга өзү барабыз деп сол кезде папа айтты болду биз энди билет алып койдук артка жол жок барабыз деп сол азия чемпионатына бардык алланын каалоо мен үчүнчү орун алдым жаман эмес бир энди жашпыз го ал кезде жаман эмес бир натыйже деп ойлойм бирок сол кезде папага айттым мен утулгандан кийин папа мен энди өз калтамдан болсун бармайм мен жарышка осундайларга тек гана маган төлөсүн мемлекет мен сол кезде гана барам энди мемлекет атынан барууга керек кой өйткени сен мемлекет атынан барасыз бир система бар бир эрежелер бар ул негизи дурус айтасыз келисем сол мисалы ону мен башка интервьюлорду айткан жокмун да бирок энди сизге айтуу керек мажбурбу деп ойлойм анткени ким билер осындай палуандар да бар чыгар казыркы убакытта соларга кандай кеңеш бересиздер осындай жагдай болсо бармай коюу керек э тажрыйбе алуу үчүн өзүң үчүн барам деп бир жагынан башка эмне ой бул просто балага стресс да ал кезде мен 20-да болсун мен ондай бир катты алмайтынмын жүрөгүмө мен айта салатынмын папа биз 100% бармайбыз болду баргың келмейт энди 15-те сен күрөшкүң да келет бул да стресс го саган сен андай соңуна дейин билмейсиң сен барасыңбы или жокпу мен дайындалайын ба дайындалмайын ба акча бар дейт то жок дейт барамыз бармайбыз болду барасың балам деген кезде кубандым жарышка барган кезде
өз ақшамыздан бардық десе болды ғой. Өкінішті де бұл өзіме ол кезде. Бұл ақшаны қалай әкем тапты, мен ол кезде сұраған жоқпын, бірақ білесің де, оны қиналып бір қарызға кіріп, бір машинаны сатып деген сияқты, бір квартираны сатып, сондай бір қазірде балалар бар да сондай. Сорға айтатын, енді мен өзім сол кезде папаға үлкен рахмет айтқым келеді. Өйткені бұл тәжірибе ғой өзіме. Сондай да бір қиын жағдайларды өту керек деп ойлаймын. Сол үшін сондай бір менің жолым басып жүрген палуандарға айтатын, ешқашан сынбаңыздар. Әр істің хайыры бар деген сияқты. Біз сондай бір кеңес айтқым келеді. Көп рахмет. Тағы бір жарыс осы жылдың басында, ақпанда. Сіз 18 жасарсыз. Ересектердің арасында чемпион болдыңыз, е? Ол қалай, негізі ереже бойынша олай бола ма? Жап-жас бала, қалай өз-өзіңізді сол кезде қалай сездіңіз? Осы жылдың басында, ақпанда болған жарыс. Мен сол жарысқа өзім де сенімді болып бардым, негізі шынымен де. Ондай бір ұтылып қалам деген ойлар болған жоқ. Бірақ алан жазған ғой енді. Сол жарыстың дайындығы шынымен өзіме нашар болды. Шынымен нашар болды. Мен өзімді жинала алмадым сондай бір сол жарыстың алдағы жаттығуларда. Бірақ жарысқа барған кезде мүлдем басқаша көресің. Вообще негізі көбінесе жарыста жүргенде, әлем жарыстары болсын, Қазақстан жарыстары болсын, қандай ойда жүресіз көбінесе? Өте маңызды ғой баспен жұмыс жасау әр спортта. Қандай ойда жүресіз, нені ойлап жүресіз, вообще қалай өз-өзіңізді қолдап жүресіз бе, өз-өзіңізді ұрсып жүресіз бе, ойбай мен дайындығым онша емес, или мен бәрібір жеңемін деп, қандай ойлар келеді чемпионға? Жарыс пен жаттығу бұл бөлек нәрсе. Біреулер жаттығуда жақсы көреседі де, жарыста жан кетіп, өзін де көрсете алмайды. Ал біреулер жаттығуда қолынан шықпаса да, жарыста мүлдем басқаша көреседі деген сияқты ғой. Сол жарыста өзіме сондай бір нәтиже болды. Мен сол жаттығуда өзім қолынан андай шықпайтын. Әдістер сондай бір өзім күреспен күресе алмайды. Бірақ осы жарыста мүлдем басқаша күрестім. Мен бір бас жоғары болдым ана палуандардан шынымен. Мен өзіме бір сондай бір шешім, бір ереже қабылдадым сол кезде. Жаттығуда болған нәрсе бұл маңызды емес. Маңызды нәрсе бұл жарыста болатын нәрсе де. Қанша бапкеріңіз бар? Команда ғой, иә, жұмыс жасайтын. Бұл команда, иә. 1-3-4-5-еу тек қана әкеңіз жүгіре бермейді ғой, тағы да бапкерлеріңіз бар ғой. Солар туралы айтып беріңізші, олардың да үлесі маңызды ғой. Иә. Бұл жеңіс, бұл бір жағынан менің бапкерлерімнің жеңісі де, біз ұжымбыз. Мысалы, мен осы саусақпен мен бәрін жеңе алмаймын да, бірақ жұдырықпен біз бәрін жеңе аламыз деген сияқты ғой. Мысалы, мен, жоқ, бапкерлер айтып кетейін. Әкем ең алдымен, сосын өзінің бапкерім Ерке Бұлан Кешубаев деген, физикалық тұрған Эдуард Базырып деген, өзім бір уақытта тренировка өткізетін, қазірде өткізетін Дархан Бисен деген жас тренер бар бізде. Бұл айтпақшы қазір танымал. Андай бір приемдар көрсетеді. Соның бір парақшаңызға жазылсаңыз болады. Өте бір мықты еркін күрестің әдістерін көрсетеді бұл. Бригада деген. Оны қазір оқымандар көріп жатса, бұл біледі олар. Бұл менің де ағайым. Және Ролан Кешубаев деген менің Еркебұлан ағайдың туған ағасы. Сол біз бес ағай болып жұмыс жасаймыз біз. Нәтиже сол көріп жатсыз. Әлем чемпионы атандық, Аллаға шүкір. Эдуард ағай бұл физикалық тұрғыдан болса, Еркебұлан ағай менің қасымда жүреді. Мен өзімнің спорт мектебімде жаттығу жасайтын болсам, Дархан ағай мен Ролан ағай маған жаттығу өткізеді. Ал сол қасымда жүретін Еркебұлан ағай мен әкем. Солай, өзім ұжым сондай. Қазіргі мақсат енді олимпиадаға, иә, лицензия алу. Бір жағынан айтады ғой, двигаться в тишине деген. Бірақ мен айтып кетейін. Мен енді шынымен 97 келіге ауыстым. Бұл негізі көп оқырманда, жанкелерді алдын ала білген. Бұл бала енді жазып алуан, бойы ұзын, әлі самағы өседі деген. Сол мен 97 келіге ауыстым. Ең алдымен бізге Қазақстан чемпионы болу керек. Мен бір ешқандай жарыстан босталған жоқпын.
Менен башка да бир мыкты палуандар бар ошол салмакта. Казакстан чемпиону бар, Алишер деген палуан бар. Осы 10 шакты палуан бар биздин мыкты шыны мен Казакстанда. Сол баары бир дегендеги палуандар, солардын баарын отоп Казакстан чемпиону атану. Сосын Азия иректеу жарысы болот, олимпиадага өтөтүн. Сол жарыста актык бәсекеге чыгуу керек. Бул Бишкек каласында өтөт, Кыргызстан мемлекетинде. Эгер Кудай бүйрөтүп атса, сол жактан жолдома алууга, ал кезде олимпиадага дайындаламыз. Ал эгер Кудай бир башка натыйжа бүйрөтүп атса, ал кезде 2 айдан кийин, сол жарыштан кийин мировой лицензионный турнир деген бар. Бул Турцияда өтөт. Сол жакта актык белдесүү керек, болмаса 2 кола жүлдегер соңгу олимпиадага лицензия үчүн күрөшөт. Сол жакта соңгу мүмкүндүк болот бизге лицензияга. Сону Кудай берүүсө алсак, олимпиада оюндарына барабыз. Аламай калсак, келеси олимпиада оюндарына дайындалабыз. Бир соңгу сурак, сол сиздин оюңузча спортчуга, палуанга эң үлкөн сынак жарыстардан башка не болуу мүмкүн? Негизи биздин казагымызда өтө көп мыкты палуандар бар. Бирок күрөштү таштап кеткендер да. Бул неден? Бул биринчиден айлык алмагандан кийин. Сен эмгек этесиң, жарыс утасың, сен айлыгын төлөмөйт, сен отбасың бар. Сенин квартираны төлөйтүн акчаң керек. Тамак төлөйтүн акчаң керек. Көп-көп жагынан Алла Таала сынак жиберет да бул адамдарга. Булар айтат, мен эркин күрөштө акча таба албайм. Маған достойный акча төлөмөйт деп жумушка кирет да көбүсү. Содан күрөштөр калат. Бул бир жагынан сынак. Бир жагынан отбасы жагынан сынактар болот. Бирок осы көбүнесе биздин казактардын осы проблемасы мен ойлойм. Осы бул каражат төлөмөө. Өйткени мен өзүм айтып кетсем, сондай сынактан өттүм да мен. Мен 2022 жылы Азия чемпиону болдум 23 жашка дейин. Менин айлыгым канча болду деп ойлойсуз? Канча? Менин айлыгым шыны керек 50 000 теңге болгон. 50 000 болганы мен бизде Казакстан чемпиону боло туруп мен шын айтып кетсем өзүңүзгө. Андай 50 000 бул питание дейт бизде. Сонун өзүндө эгер сен сборго болмаса жарышка жазылатын болсаң саган бул питаниядан акча тап калатын. Сонда 21 000 36 000 теңге түшөтүн. Маган бир кезде энди күлмөй коюңуз 2300 теңге түшкөн. 2300 теңге түшкөн. Мен бир ай бою шыдадым. Ойлогам 50 000 төрт чыгар. Кайта 50 000 жакса 2300 теңге. Карасам 2300 теңге түшүп турго. Не себептен сурадыңыз? 2300 теңге тарифка да жетпейди го азыр. Жок сурадыңыз ба, неге олай болду деп? Билдиңиз ба? Айтты, энди сборго жазылдым, булай-булай бардым, бирок Аллага шүгүр өзүм бапкерим көмөктөштү. Сол үчүн бул менин жагдай оюндай бир катты эмес, бирок менен да бир жаман жагдайлары палуандар бар. Энди солар сынактан өттү шыны менен. Жалпы айтканда көңүлдөрү калып кетип калды спорттон, э? Сол көңүлдөрү калып кетип калды спорттон. Бул спортто даммайбыз. Алем чемпиону жок, акча төлөмөйт деп кетип калып, бир аз балдар спорттон. Энди бүкүл өмүр күрөш го, ону өмүрдө да жеңүү керек, э? Алем чемпионатта соңгу карсылас менен ошо Азербайжандын палуаны ошо эң соңгу секундтарда утуп алдыңыз го. Ошол кезде калай тез-тез ошол стратегия, тактика өзгөрттүңүз да жеңип алдыңыз? Өтө маңыздуу жекпе-жек го. Энди булай айтканда. Энди Османды да мен билетим. Өтө мыкты палуан шыны менен. Мен осылай экибиз кырылат деп ойлаган жокмун. Мен ойладым, сол грузиялык палуан болмаса түрк палуан сыякты мен буну утам деп. Айкын басылып кетем деген сыякты. Бирок бунун да тактика, бул да палуан, бул да откусу келет деп актык белесүүдөгү андай куштарлык менен настрой бул мүлдөн башка. Биз чыккан кезде он көзүнөн көрүнүп турду бул.
bunun da atkısı geledi ekan. Bul eki ret kola jüldegir atandı. Bunun da bir altına degen şamas jetip turdu. Biz çıkkan kезде menim taktikim sol özüm küresimen küresu buyurganı dep çıkkan men özüm. Özüme bir eşkinde javapkeşlik alğan joq içinde men. Etkeni biz javapkeşlik alsak o eki esе kıyında sol küresuge. Sol üçin men çıkkan kезде aytım Rizek 6 min küres buyurganı bolar. Otulsan, kümüş jüldegir, otulsan tarih jasadın degen sak. Al kümüş jüldege kelsek, İrandık, Azimi, sol sportşumen tağı da kesesesiz mi? Bola mı mümkündük? Endi jeñip kaldıñız go, ekinci orın. Ya, osı... Ну, негизи кызыкты жекпе-жек болды деп ойлаймын өзім, сізше? Ya, кызыкты жекпе-жек болды. Өйткені біз екеуміз де Азия чемпион го, екі дүркін. 10 жас арасында болсам, мен 23 жасқа дейін палынарыз. Біз Әлем чемпионатта шықтық, жастар арасында ол кезде бұл палуан енді ақтық белесуге дейін өте мықты палуандар ұтты 10-0 есебімен. Мен де жақсы палуанды ұтып алдым 10-0 есебімен. Бұл ойлады мені бір ұтып алам, бір күшке самай ұтып алам деп ойлады бұл. 10-0 деген есебімен. Бірақ шыққан кезде екеуміз шайқастық қой прям. Сөйтіп соңына қарай мен 5-0 есебімен ұтылып аттым, 4 балл алдым. Ирандық палуан деген андай бір менен бір прессинг, бір ондай қазақтың намысын көрсетем деп ойлаған жоқ бұл. Белдесуді қарасаң, соңына қарай бұл құлады, шаршап құлады. Ал мен өзімді көрсете алмадым. Сол үшін сол жарыстан кейін уже церемония награждения шығайын деп атқан кезде, бұл ирандық палуан әлі шаршап тұрды да. Айтты маған, давай екеуміз тағы да күресейік, маған бір предложение түсіп жатыр бір лигадан. Менен сұраса кімді қарсылас болғың келеді деп, давай мен сені айтайын. Мен айттым, мен Мир күресіп алайын Зоросыйдан, сосын көреміз деп. Аллаға шүкір чемпион болдық, енді көреміз. Бір Құдай беріп отырсам, Азимимен қайтадан шығып бір тағы бір көрсетіп жіберсем бір қазақтың намысын. Қарсыластармен бір қызықты оқиғалар болды ма? Ешкім білмейтін, әлем білмейтін бір енді кілемнің әр жағында бір жағдайларда болады ғой қызықты, сонда есіңізде қалатын. Қарсыласқа байланысты, немесе жарысқа байланысты, төрешіге байланысты, сізге өзіңізге бір қызықты оқиға бар ма есіңізде? То, что происходит за ковром, то, чего никто не видит. Осы қызықты деп айта алмаймын, бірақ өте өзіме қиын. Бұл екінші рет Азия чемпионы атанған кезде 23 жасқа дейін. Мен бірінші белдесуімде үндістандық палуанмен шыққам. Бұны мен 14-ке 3 есебімен ұтсам да мен өте қатты шаршадым. Өмірімде олай шаршамаған шығармын мен. Өте қатты шаршап, менің бапкерлерім деп әкем Сороланаға, Еркеуанаға білеті үшеу. Мен сенесіз ба? 40 минут жаттым ғой, тұра алмай орнымнан. Ондай бір қатты беріліп кеттім да мен ол палуанға. Мені қатты шаршатты. Еркекші дейді ғой, еркекші айта кетейін мен сізге. Айта беріңіз. Екінші белесуге шығайын десем, давлением жоғары болып тұр да, күрескім келіп тұрған жоқ. Денем бір тыңдамай тұр да өзімді. Өте қиын болды. Өзім достарым да қасымда болды. Қазір де күледі бұлар. Ең қиын осы белесу шығар. Андай закулисия дейді ғой. Сондай. Түсінікті. Енді сіз үшін ең басты қарсылас кім? Мен үшін сол главный қарсылас жоқ. Мен үшін бәрі главный. Бұл Снайдер болсын, Садулаев болсын, Тажудин болсын. Одан да бөлек мықты палуандар бар. Олардың бәрі бір деңгей. Мен ешкімді андай ерекше айта алмаймын. Қазірде білесіздер, күрес деген бір непредсказуемый зат бұл. Біреу ұтады, біреу ұтылады, сенсация көп қазір. Сол үшін мен... Сіз де сенсациясыз ғой? Иә, мен де сенсация болып шықтым. Мен де 97-дегі палуан сенсация, өте көп сенсация бар болды. Сол үшін қазір нақты бір мықты палуанды айтуға болмайды. Енді рахмет, өте жақсы сөйлестік, керемет сұхбат, алғыс білдіремін, көп рахмет сізге. Осымен аяқтаймыз. Жеңістеріңіз көп болсын. Әмин. Көк туымызды желбірете беріңіз. Әмин. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.